Salamat sevgili studentler. Türk Halkları Tarihi Fenninin fizikte dersimizde başlayalım. Ders tarihi ijelgi jäne orta asırlardagı Türkiýanyň tarihi. Bu derste biz Türk halklarının biri retinde Hazırda Türkiye Respublikası'nın orta asırlık kezindeki tarihini karıştırdık olamız. Yani en alğaşkı kezde Kışa Aziyanın Türklerden konstanuwa, Anadolu'ndağı Seljuklar İmperiyası, odan kiyin, olardın Gaznavi Sultanatı men karım katnastarı, yani osı Kışa Aziyadağı Saljuklar memleketinin kuruluğu, yani kiyin Osman İmperiyası turalı tutkulatı bulamız. Әрине тақырып өте ауқымды, сондықтан бұны біз мүмкіндігінше қысқа негізгі мәселелерге тоқтайтын боламыз. Және үлгермеген мәселелерді біз сіздер тереңдетіп семинар және сөз өсөш сабақтарында қарастыратын боламыз. Жалпы бірінші Кіші Азиядағы көне және ежелгі Кіші Азияның көне және ежелгі тарихына тоқталатын болсақ, яғни Кіші Азия деп отырғанымыз қазір не қапысын көрсетемін. Bizim zamanımızda bırakıp 546 yıldan beri Parti İmperiyası'nın kol altında bol. Aleksandr Makedonski'nin kezinde bizim zamanımızda genelde 334 yılda uzun zorluğunda osu Anadolu'nu Parslardan kolundan alıp. Ol Makedonski 327 yılda kayıtsız boğandan kiyin onun imperiyası generallarının arasında bölüşüp ketti. Sıtıp Rim İmperiyası bizim zamanımızda genelde 190 yılda Seleukoslarda jeñgen soñ Anadolu'da Rim'dik dini üstünlüğü orun ayıp. Yani bir kartıdan kara olsak bu, hazırda Türkiye orналасқан жер. Yani жер орта теңізі, қара теңіздің аралығын, және Мрамор теңізінің аралығында жатқан жер. Бұл жер негізі Анадолу деп те аталады. Анадолу сол осы маңдағы, яғни Түркістан атауымен аталып кеткен. Және сонымен осы тізімімізге дейінгі 2-ші ғасырда бұл Анадолуда әрине үстемдігі орнайды. Мінекей енді осы Кіші Азия территориясын мына жерде қашықтап көрсетіп отырмыз. Көне кезеңде, көне дәуірде мекендеген елдердің атауын қараңыз. Тастағы да айтамыз, тоқтаймыз. Сонымен біздің заманымызға дейінгі 27-ші жылы, яғни 1-ші ғасырда бастап, біздің заманымызға дейінгі 6-шы жылдардағы Рим империясы болып аталды бұл мемлекет. Батыс Рим империясы құлағаннан кейін 476 жылдан бастап Шығыс Рим империясы тарих сахнасында қалады. Рим империясының территориясы ең көлемді шағында кезінде 6 миллион шаршы шақырым жеткен болады. Міне өстіп біздің заманымызға дейінгі 7-ші ғасырда, яғни 129 жылы Анадолуда Римнің алғашқы әкімшілік аймағы Азия құрылады. Бұдан соң Киликия, Битиния, Понтус Битиния, Галатия, Каппадокия сияқты жаңағы көрсетіп тұрған мекен әкімшілік аймақтар құрылады. Мынаның барлығы осындағы Азиядағы және әкімшілік аймақтар. Император Август тұсында Анадолу байи түзейді. Император Константин өзінің атымен аталатын Константинополис, яғни Стамбул қаласын құрды. Римнің орталығын осы жерге 330 жылы көшіреді. Византия жерінде сонымен Батыс Римнің ресми тілі латын емес, грек емес, грек тілі болды басты тілі. Және бұл жерде Кіші Азияның жергілікті халықтарының бір бөлігі бұл тілді өзіне жақын көріп Византия мәдениетін қабылдады. Сонымен Византия империясы осы Анадолу жерінде мың жылдай билік жүргізді. Анадолуны ұстап қалу үшін ол алдымен сасанидтік ирандармен, кейін жаңағы ислам мемлекеттерімен қайта қайта соғысты. Оны қазіргі дәріс басында бұлар айтылады. 1071 жылы мен мына жерде қысқаша тоқтап жатырмын. 1071 жылы Малазбет шайқасынан кейін Анадолуның көлемді бөлігін қалжықтар алып кірді. Яғни ол жерде Түркия Советтер мемлекетін құрады. Яғни бұл Анадолуның тарихына қатысты айтып жатқаны Византияның территориясы барған сайын кішірейе түседі. Түріктер Стамбул қаласы, жаңағы жаулап алушы Стамбул қаласына дейін шектеліп қалған кезде жағдайлар да болады. Сөйтіп одан кейін Стамбулды түріктердің басып алуы, осылайша Византия империясының тарих сахнасынан түріктер шығарылған болады. Енді осы Селжұқтар тарихында, олардың құрылу тарихында сасанидтік ирандар айтылады, жиі айтылады. Яғни Иранды 226 жылы
560-жылы болса Сасанидті әулет басқарды. Парсы билеушісі 5-ші Ардаванды жеңген Ардашир 226-жылы Сақаншақ деген атақпен Иранның билеушісі болып Иранды басқарды. Міне осылайша әйгілі Сасанидтер әулетінің билігі басталды. İslam askerleri Kadise және Mihaven 642-жылда жылдары шайқастарда Сасанидтерді жеңеді. İslam askerleri жаңа осы екі мекенде Kadise мен Mihaven түбінде шайқастарда Сасанидтерді құлатты. Яғни Сасанидтер әулеті 4 ғасыр бойы осы Кіші Азия территориясындағы басты-басты маңызды оқиғаларда қатысып тұрды. Арабтарында Анадолы'дағы шайқастары болған кезеңдері болды. Яғни Анадолы жері сонда бұл көне заманнан бері көптеген елдердің қызыққан аймағы болды. Себебі жаңа басында айтып өттім, бұл территория жан-жағы үш жағынан үш теңізбен қоршаған өте бір қолайлы географиялық аумақта орналасты. Хазрет Мұхаммед құрған ислам мемлекетінде ол қайтыс болғаннан кейін одан соң 4 халифат құрылады. Олар Абубәкір, Омар, Осман және Әли. 660-жылы мемлекет билігіне келген Муавиядан бастап Әмәуи кезеңі басталады арабтар мемлекеті. Яғни Муавия өзіне қасиетті топтарды жеңе отырып, өзінің Армения мен осы Анадолыға қарсы жорықтар басталады. Византия мен Рим соғыстары оңтүстік шығыс Анадолыда көптеген қалалар Әмәуи мемлекетінің қол астында өтеді. Мінекей осылайша араб әскерлерінің қол астына түрік топтары 8-ші ғасырдан бастап Анадолыға келе бастайды. Бірақ Анадолының түбегейлі түріктерінің мұсылмандану бұл кейін 11-ші ғасырдағы салжұқтардың шабуылдарымен қатар басталып, одан кейінгі ғасырларда жалғаса түседі. Салжұқтардың билеушісі Тұғырыл би кейбір қолбасшыларын Анадолыға жіберіп отырған еді. Өзі де жорықтарға қатысады. Одан кейін Албасылар Анадолды Ани және Фарс қалаларын алады. Онда 71-ші Албастан Византия императоры Роман Диогенді Малазет шайқаста жеңген соң Анадолыға түріктердің жорықтары басталады. Сөйтіп түрік қолбасшылар, яғни селжұқ қолбасшылар 1-ші жыл ішінде Анадолының ауқымды бөлігін алып, онда 75-ші жылы орталығын Измит қаласы етіп, түрік селжұқтар мемлекетін құрған еді. Міне мұның барлығы осы айтып отырғаным сол Кіші Азияға келуі. Оңтүстік шығыс Азияда сонымен Анадолда Урфа енді мына жерде ерте тарихы туралы айтып кететін болсақ, яғни ертедегі Анадолда сүндік құрған хеттер, ассириялықтар, Фригия, Лидия, Иония, Урарту, Хаса, Рим. Қарап отырсақ, бірнеше мемлекет осы Анадолда сүндік құрды. Бұл барлық мемлекеттер осы жерде өздерінің мәдениетінің ізін қалдырды. Яғни Анадолы жеріндегі этникалық процестерді белгілі бір рөл атқарған жер. Және осы жердің өте ертеден бері тұрғындардың мекендегенін дәлелдейтін оңтүстік шығыс Анадолыдағы Урфа, Гобекли деген жерлерде қазіргі таңда осыдан 12 мың жыл бұрын болған қоныспен ғибадатхана табылды. Бұл археологиялық ескерткіштер бұл жерде ерте заманнан бастап адамдардың қоныстанғандығын дәлелдейді. Византия мемлекетін үстемдігін құрған кезінде бұрынғы мәдениеттерден қалған этникалық топтар христиандық пен грек тілінің ықпалында қалып ассимиляцияға ұшырады да Рум деп аталатын Анадолы этникалық тобының құрамына кірді. Рум деп аталатын этникалық топ. Алайда армяндар, суриандықтар сияқты кейбір топтар өз мәдениетін сақтап қалды. Түріктер осы Анадолыға келгенде осы этникалық топтармен кездеседі. Селжұқ түріктер. Селжұқ би тұрған аймақта, яғни енді осы жерде селжұқ деп отырғанымыз кім? Селжұқ түріктері қай жақтан келді деген сұрақ туындайды. Бұл селжұқ деп отырғанымыз өзі Оғыз тайпасының Дукак деген қолбасшының баласы. Дукак деген қолбасшының баласы. Яғни бұл сол жастайынан беделді болады да әскер басшы ретінде қарамағына көп адамдарды шоғырландыра алды. Оның беделінің өсуі сол кезде Оғыз жабуының бұған деген көзқарасының өзгеруіне ақыл
соңғы екеуінің арасындағы кикілжіңдердің пайда болуына алып келеді да Селжұқ оған барғысы келмей өзінің өзіне келген әскерімен Жент қаласына кетіп қалады. Сол жақта ол әскер күшін жинақтап өзара өзінің билігін құрады сол жерде. Бұған оғыз жабуы одан кейін Жентті өзінің қарамағында есептеп қарамағында деп есептеп Селжұққа кісі жіберіп билігін мойындауға шақырған кезде әрине бұған Селжұққа қарсы шығып бұл кезде ол мұсылмандарды қабылдаған болатын. Мұсылмандар мұсылман еместермен бір болу мүмкін емес деп қарсылығын білдіреді. Ақыр соңында сол оғыз территориясынан кетіп бірте-бірте осы Анадолыға келген болатын. Селжұқ би неге осылайша жаңағы айтқан тарихи оқиғалардан кеттім ғой осы жерде. Біртіндеп Анадолы жерінде өзінің Селжұқ мемлекетін құрған еді. Селжұқтан кейін оның Арслан, Жабғу, Тұғырыл, Шағри билер деген балалары қалды. Олар да сол әкесінің ісін жалғастырып сол Селжұқ мемлекетінің күшеюіне атсалысады. Газнауы сұлтан Мехмет Арслан Ябғуды өз мемлекеті үшін қатер төндіретін бір кездері осындай жағдайлар болды. Яғни Газнауы сұлтан Мехметті өз мемлекетін қатер төндіретін, өз мемлекеті үшін қатер төндіретін сезіп үндістандағы бір қамалға қаматады. Сондай жағдайлар болған, яғни бірақ ол жақтан ол ақыры ол басшысы ол жақтан шыға алмай ол жаққа қайтыс болады. Одан кейін Арсланнан кейін билік Тұғырыл би мен Шағри билерге көшеді. Бұлар бұдан кейін сол ағасының ісін жалғастырып Қорасан жерінде Селжұқтар мен Газнауилер арасында қиянкескі соғыс болады. Яғни ағаларын кейін қайтарып шайқаста басым бөлігінде Селжұқтар жеңіске жетеді. Осылайша Дандана хан шайқасы болады мұнда 40-шы жылы. Селжұқтарды Қорасаннан алыстырылса деген Сұлтан Месуд үлкен қол жинап әрекетке көшеді. Екі қол сонымен Газнауилер мен Селжұқтар арасындағы екі қол Дандана хан түбінде бетпе бет келеді. Ал осы соғыста Газналының әскері жеңіске жетеді. Бұл 40-шы жылы. Сөйтіп Газнауы сұлтан өз әрең болып шығады. Осылайша 5 жылға созылған қиянкескі соғыс аяқталады. Дандана хан жеңісінен кейін Селжұқтар құрылтай жасады. Құрылтайда мемлекетті басқаруға қатысты маңызды шешімдер қабылданып, сөйтіп 40-шы жылы жаңағы Селжұқтар мемлекетінің негізі қаланған болады. Енді осы тұста балалар крест жорықтарда болып жатыр. Яғни крест жорықтарының басталуына түрткі болған сол византиялық императордың және папаның арасындағы келісімнен кейін туындаған еді. Себебі мынау түріктер Византия территориясына жақындаған сайын қауіпті Византия одан кейін бүкіл Европаға қауіпті сезді. Европалықтар, Европалық мемлекеттер. Және Византия императоры пападан осы жерде көмек сұрайды. Және сол кезде білесіздер Иерусалимді біз иудейлік Палестина дейді ғой, иә Палестинадағы иудейлік христиан және мұсылман дінінің пайда болған қалыптасқан орталығы ретінде білеміз ғой, қараған жаңа сол жерде сол жерді қасиетті жерді мынау мұсылмандардан құтқару қажет деп христиандар шығады. Сол жаңағы білесіздер ғой, оның себебі білесіздер ғой, христиан крест жорығы болды, 8 рет болды. Сол жаңағы Христостың табытын мұсылмандардан яғни қаруды қасына солай үгіттеп шақырады ғой. Және одан кейін тағы да бір оның себептері бар. Ол кезде шыны керек Европа мемлекеттері, ортағасырлық Европа мемлекеттерінде әлеуметтік дағдарыс теңдеп тұрды. Яғни халық кедейленді, шаруалар кедейленген кез. Ал керісінше шығыс елдер бұл кезде өркениетті ел болып дамып, мәдениеті өркендеп жатты. Және шығыс елдеріндегі мынау сауда жолының өркендеуі, мұндағы зор байлықтар туралы аңыздар тарады. Бұл кезде еуропалықтар көптеген саяхатшылары шығыстың байлығын айтып, ауыздары танғанша айтып, бүкіл байлық осы жақта деп есептеді. Сол кезде бір жағынан сол осы соғыста жеңсек байлыққа кенелеміз деген, байлыққа кенелесіңдер деген сияқты ұрандар да болады. Сөйтіп осы
Бірақ крест жорығында сегіз рет болған бәрібір христиандар жеңіледі. Ол оны білесіздер ғой. Бірақ крест жорықтарының Түркия селжұқтарында кері кетуіне себеп болады. Және тағы да бұны көптеген маңызы болды. Византияның жылдам құлдырауындай болады. Және тағы да бір несі маңызы осы жорықтар кезінде христиандар мұсылмандар танылды. Тіпті кейбіреулер ислам дінінде дүниедегі сүйіспеншілік пен қарап әділет пен моральдық нормаларды тәнті болып мұсылман қабылдағанда кездері болды. Крест жорықтарында христиан әлемі ислам әлемінің ғылым техника экономикалық жағын тану мүмкіндігін ие болды. Мұсылмандардың өмірдің барлық салаларында ілгерілегенін көрді. Христиандар мұсылмандардан үйренген ғылыми техника және экономикалық дамудың жолдарын өздерімен бірге Еуропаға алып кетті және бұл жаңалықты өз елдерінде қолдануға тырысты. Крест жорықтары батыста мәдениет пен өнердің өлуі мен жандануына үлес қосты деуге де болады. Және тағы да бір нәтижесі осы крест жорығының жерорта теңізден сауданың жандануы болды. Осыған байланысты батыста портты қалалар дамып байлықтың молшылықпен болды. Портты қалалардың ішінде басылары мен Генуя, Венеция, Марсель сияқты қалалар. Енді мына жерде айтып тұрған алып аслан Малазгет жеңісінен кейін Малазгеттің түбіндегі шайқас 1071 жылы болып еді, иә? Білсеңіз, естеріңізде болса, бұл Византия мен түріктер арасында болды. Бұнда түріктер жеңіске жетеді. Көп осылайша Анадолының біраз жері түріктердің қарамағына өтеді. Бұл жеңістен кейін күшейген селжұқ мемлекеттері көптеген осы территорияда бейліктерді құрғызады, яғни бейліктер әкімшілік бөліністер ғой, көптеген бейліктер құрады. Бейліктер саяси және әлеуметтік жүйені қайта құруды құрды. Анадолға келген түріктердің басым бөлігі көшпенді өмір сүреді. Билік билеушілері көшпенді түріктерді қажетті жерлерге орналастырды. Сөйтіп осы Анадолы жерінде жаңа елді мекендер дамиды. Ұлғая түседі елді мекендер дамиды. Және түріктер мекендеген жерлеріне қоныс ғимараттар тұрғызды. Сөйтіп аз ғана уақыттың ішінде Анадолыда түркі мәдениетінің үлгілері пайда болды. Бұл орталықтардың бастары Эрзурум, Эрзинджан, Кимах, Ахват, Эрзен, Бетлис, Диярбахыр, Мардин, Филиван, Мұқсар, Кайсері, тағы да басқалар, Амасия сияқты елді мекендер бар. Және қалалар. Бұл қалаларда түркі, түрік, ислам сәулет өнерінің туындылары салынды. Осы туындылардың басы орталық мешіт, керуен сарайлар, көпірлер, ауруханалар, тағы да басқа ғимараттар тұрғызылды. Шығыс Анадолының шекарасына келген енді бұл кезде енді мұндай 200 жылдары моңғолдар білесің Орта Азияны Қазақстанды жаулап алып Еуропаға жеткен еді. Бұл шығыс Анадолының шекарасына моңғолдар келеді. Бұл Түркия селжұқтарының әлсіреуі моңғолдардың Анадолға беттеуіне себеп болды. Бұл кезде де енді селжұқтардың өз ішінде де бейліктер құрылған бейліктердің арасында алауыздық тыраңқылық басталған. Сөйтіп Байжұл Нуян қоластындағы әскермен Анадолыға кіріп Эрзурумды алады моңғолдар. Ендігі жерде Түркия селжұқтар мемлекетіне де моңғолдың қауіпі төнеді. Селжұқтар мен моңғолдардың алдыңғы шепте күштері қосиядағы да шайқасады. Яғни осы шайқаста ақыр соңында селжұқ әулетінен екінші інісі болып қайтыс болып, қаза тауып селжұқтар әулеті 1308 жылы бір ғасырдан кейін әрине ой кейде бір ғасыр емес кешіріңіз бірнеше өзінің өмір сүрген уақыты яғни екі ғасырдай өмір сүріп селжұқтар әулеті жойылады. Осы кезде Анадолының жерлеріне бірқатар түрікмен билері келіп өз тәуелсіздіктерін жариялайды. Яғни селжұқ мемлекетінің құрамындағы биліктер өз тәуелсіздіктерін жариялайды. Одан кейінгі тарих түріктердің тарихы Осман империясымен тікелей байланысты. Осман империясы туралы да бір дәріс кезде мүмкін емес білесіздер. Осман империясы деп аталып сұлтан билеген Түркияның ресми атауы 15-16 ғасырда түріктердің Азиядағы, Еуропадағы, Африкадағы басқыншылығы нәтижесінде пайда болған үлкен державы еді.
Mongollar'ın 1719 yılı және 1940 жылдары Орта Азияға сонда 2020 жылдары Орта Азияға шабуыл кезінде ертеұры бастаған қайып отбасы басқа созып сол 19 ғасырдың 30 жылдары кіші азияға жеткен сұлтандықтардан ол ертеұры сұлтандықтардан алған билікті алған өз билігіндегі жерді византия есебінен кеңейте түседі сөйтіп осы ертеұрыдың баласы осман бірінші билігінде алғашқы осман әулетінің негізі қаланады. Білесіздер, сол 14, 15, 16 ғасыр бойы 3 ғасырдай Европада мемлекет держава құрылады, империясы құрылады, Осман империясы. 15 ғасыр, 16 ғасыр бойы жаулап алып территорияларды кеңейтеді, Европаны тіпті жаңа жатқан Африканың біраз жерлерін жаулады. Бірақ бұл 16 ғасырдың аяғына, 17 ғасырдың аяғына қарай жаулап алған мемлекеттер арасында одақтар құрылып, ақыр соңында Осман империясы 17 ғасырдың соңына қарай әлсірей бастады. Орыс түрік соғыстары болды әйгілі. Ол соғыстардан кейін тіпті қазақ мемлекет 18 ғасырдың ақырында Еуропада түрік елдерінің тағдыры ұлы державалардың қолында болды. Яғни Еуропа елдері ресей одақ құрып Түркияға қарсы коалиция құрылып бір жақтан орыс бұрынғы түрік империясы басталған жерлерін көтеріп ала бастады. Ақыр соңында жартылай отар империяға жартылай отарға айналады. Енді мінекей бұл қысқаша осы балалар мынадай сұрақтар қойылып отыр. Бекіту сұрақтар кіші азияға алғаш келген түрік тайпаларын атаңыздар. Түркілер тарихында Анадолы жерінің алатын орны қандай? Жазықтар мен Византияның қарым қатынастарына баға беріңіздер. Бес жорығына қарсы көрсеткіштердің рөлі қандай болды? Қазақтардың әскери жүйесіндегі ерекшеліктерін атаңыздар. Және Осман империясы бойынша да сіздер екінші семинарда қарастыратын боласыздар. Жақсы, осымен дәрісімді аяқтаймын.